бәрібір мынау іс 40 жылға созылады, если не больше. Да? Это вот багилер сияқты ғой, иә, переворот дейді ғой. Андреева. Ну и багилер. Аналогично. Как сейчас статьяларын Джамиля сразу айтты. Еще групповой көрінді? Мен ақпаратты жинап, сосын конференцияға қойып. Бұл жерде доказательстволар жоқ қой? Ғалым жоқ қой доказательство. Думанда бар ма? Жоқ. Вот мына жерде де солай. Қорытындысы сондай. Қазір мен білмеймін кімді қазір жүгіреді, но көбісі бүгін қалады. Кеше 29-қыркүйек күні Алматы қалалық полиция департаментіне 10-нан астам азамат белсенді жеткізілген. Тергеу тарабы оларды қылмыстық кодекстің 24-ші бабының 3-ші бөлігі және 272-ші баптың 1-ші бөлігімен күдікті деп танып департаментке алып келген. Міне тергеуден шықты. Сөйкен со жақтан үйге апарып тастайды екен. Рахмет, барып тамды. Галинаны мен көріп қалдым. Ол да шығарады, шығарады деді. Арысы биліктің, берісі құзыретті органдардың әрекеті заңсыз деген қоғам қайраткері Ырысбек Сәрсенбайұлы былай дейді. Сондай мәдениетті, білімді, әйгерімді экстремист жасаған бұл билік ақмаралды солай жасай, ұялмай қыздармен солай жасаулары мүмкін. Экстремизм бабымен қозғалды қойып? Жоқ, 272 бұл енді айланып келгенде соған келеді. Жаңағыдай жаппай тәртіпсіздік, бұзақылық жасау. Бұл экстремистердің жасайтын әрекеттері ғой. Ол жаңағыдай көшеге жұртты шақырып, бірдеңкені қирату тағы басқа. Ана кіріспесін қарасаң, тіпті сұмдық. Ақыр заманда тақақ қойған бәрі. Шетелден қаржыландыратын көрінеді. Қанша доллар, не болмаса юан, не болмаса марка, не болмаса евро алдық екенбіз. Кім әкеп берді екен? Осындай АЭСке қарсы болыңдар деп. Адвокат Төлеген Берліқожа алда тағы да басқа адамдар да осы айыппен шақырылуы мүмкін екен. Ал бұлар да өткенде ғана 7 жылға сотталған тәуелсіз журналист Думан Мұхаммедкәрімнің сұхбатынан экстремизмді қолдау мен қаржыландыру бар деген Мырза Қожаевтың сараптамасымен шақырылып жатқанын айтты. Енді қазір 6 адам қамалды. 6 адам қамалды. Жаңағы тағы 2 жігіт қайтты, жаңағы 2 қыз, жаңағы Ақкөзі Галина, соны Жексенбинова, жаңағы Нұргүл, оларды жаңағы қолқатпен қайтарды. Бұлардың барлығына жаңағы 272-ші баптың 1-ші бөлігі, жаңағы жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастыру бабымен жаңағы күдікті ретінде қамап отыр, іс қозғап. Енді тағы да адамдар бар, шақырылатын олардың кейін шамасы ертеңдер шақыра береді ғой. Сол сондықтан бұларға жаңағы алдын ала сараптама өткізген, сараптаманы баяғы өзімізге белгілі жаңағы Мырза Қожаев өткізген. Сондықтан барлығы менің қорғауымдағы жаңағы адамдар, менде 5 адам, сол қорғауымдағы адамдар барлықтары жаңағы сараптамамен келіспейміз, қайтадан сараптама өткізуді талап етеміз деп жаңағы өзінің наразылықтарын білдіріп жазды. Енді өз тарапымыздан мені ертең жаңағы өтініш хат қадатайсы сүріп, жаңағы бізге жаңағы сараптаманы жаңағы қайтадан өткізу жөнінде жаңағы өтініш хат келтіреміз. Енді бұл қамалғандарды енді ертеңдер бірсі күні жаңағы прокурор қамауға егер келіссе қаматат, болмаса жаңағы сот, тергеу соты қарайтын болады. Сол әзірге ситуация осындай. Қазір соны 48 сағатқа ғана ұстауға қамады? Иә. Қамауға алынды. Енді анау Сыдықов, Фазылжан, Темірәлиев, Нұрлан, сонге Қазақбай, Жанат, сол иә айдар мүбарак иә солар қамауға алынды иә сол әзірге жағдай осындай енді әрине асығыс заңсыз қамалғаны көрініп тұр ғой енді бұл мысалы анау жағы Жексенбаева міне келатыр Жексенбаева анау жақтан үйінен алып келген қамап он екі адамның алтауын қамап тұр иә кеше Алматы қалалық полиция департаментіне елімізде АЭС салынбасын деген ойын ашық айтып жүрген азаматтық белсенділер Азат Төлеуқан Айдар Мүбәрәков Ақмарал Шынтемірқызы Галина Козова Ерболат Әубәкіров Жанат Қазақбай Жеңіс Мақсұт Нұрлан Жаулыбай Нұрлан Темірғали Нұргүл Жексенбаева Рақыш Тоқманбет Қазылжан Сыдықов қатарлы 12 адам жеткізілген бұл тек бізге белгілі болғандар ғана кешке дейін бұлардың ішінде алтауын ешқайда кетпеу туралы қолхаттың үйлеріне қалғандарын алып қалды осының телефон ішінде сосын қандай құжаттарға қол қойдыңыз ба қойдым ғой ешқайда шықпау туралы иә менің білуімше сосын тағы қандай шақыртамыз деді өзіміз шақыртамыз деді иә пока неде отырыңдар деді жалпы қандай бір айыптар тағылып отыр маған айып таққанда не деді ақпарат таратушы жасасыңдар деді халық жинап алсыңдар деді содан кейін сендер митингке адам дайындап алсыңдар деді оның бәрін айттым оның бәрін ешқандай ештеңесі жоқ ондай ештеңесі жоқ сіздермен жала жоқ мен отказға бердім бәрін жақсы жақсы